Ассалаумағалейкум, ата. Қанша екен мынаның бағасы? 210 деп тұр. 210? Еркек, е? Қанша жасар бұл? Қанша? 1 жасар ма? Иә, 1 жасар. Қанша сиырдың бағасы? 220 деп отырмын. Түсір, түсір, WhatsApp түсір. Мына сиыр сатамыз. Қанша бағасы? 220. 220. Қанша бұзаулаған? Өте мына тайынша ғой бұл. Тайынша ма? Әлі бұзау жоқ. Ішінде ештеңе, сен. Семіріп, семіріп сатасың дейсіз ғой. Қалай болған? Ресап қой. Қанша бағасы? Ау? 270. Полторашка ма бұл? 1 жасар ма? 1 жасқа әлі келмеген дейді. Қанша қара бұзаудың бағасы? 160. 7-8 айлық бұзау. 160 мың. Қанша мына көк бұзаудың бағасы? 190 деп тұрмын. 190. Келісеміз. Еркек бұзау. 190 мың. На. Қанша? 210 деп тұр. 210. Бұл еркек, е, мынау, е? Мынау құнажын 220. Етті мрамор болады. Қайсы канал ма? Ау. YouTube, иә. Қанша бағалар? Бұзаудың бағасы қанша? 170. Еркек ұрғашы? Ұрғашы бұзау 170 мың. Арғысы? 170 ол да, е, бағасы? Ол да ұрғашы, е? 170 мың. Қанша мына кішкентай бұзау? Ау? 115. 115. Иә, YouTube. 115 мың. Еркек па, ұрғашы ма, аға? Ұрғашы бұзау. Сіздікі қанша? 140. Ұрғашы, е? Қанша бұл? 1,5 жасар ма уже? Жоқ, бірге енді келеді. Бірге енді келеді дейді. 1 жасқа енді келеді екен. Қаншадан бұзаулар? 95 мыңнан. 95 мыңнан крупқа. Үшеуі де еркек па? Екеуі еркек, біреуі ұрғашы дейді. Мына екеуі еркек, е? А, екі жеткісі еркек, мынау ұрғашы, е? Ассалаумағалейкум. Қалай? Тыншак, денсаулық қалай? Қаншадан бұзаулар? 150-ден? Үшеуі де ма? Бағасы бірдей, е? Үшеуі де еркек па? Иә, үшеуі де. Үшеуі де еркек, 150 мыңнан. Қанша мына қара сиырдың бағасы? Ассалаумағалейкум. Қалай баға? 180 мың? 180? Не, 180 мыңға мынандай сиыр бар. Қанша мына екі бұзаулаған? Бір. Мына екінші тумасы, е? 180 мың дейді. Жас сиыр екен. Кімдікі мына сиыр? Қанша бағасы? 330? 330 мың дейді. Қанша жасар? 4? 400 дейді. Мынау да сіздердікі ме? Бұл қанша? Мал базар деп терсеңіз, 2022 Мал базар Алматы, Мал базар Маловодный, Бәйдібек би деп тере беріңіз, шығады. Қанша? 180 мың ғой. 180 мың. Еркек, е? Қанша айлық? Қанша айлық? 1 жасқа, 1 жасқа. 1 жас. Мынау? Сиыр ол. 230 мың. 230 мың. Қанша туған? 3 туған. 3 туған сиыр. Қара сиыр қанша екен мынау? Ол 320-дан. 320. Бұл қанша бұзаулаған? 4 бұзаулаған. Қаншадан бұзаулар? 130-дан. Еркек ұрғашы? Үшеуі де ұрғашы 130 мыңнан, е? Қанша тарғыл сиыр? 40. 240. Мен 40 десе 40 мыңға берсе қазір ала салайын деп отырмын өзім. Болатын жері 215. 215-ке берем дейді. Жас сиыр ма? Жас сиыр. Жас сиыр. 3 жасар сиыр. Түрінде тұр. Сіздікі қанша мынау? 200. 300. Бұл бұқа ма? Бұқа 300. Қанша тоқал? 270 деп тұрмын. 270. Қанша бұзауы бар жаға? Ерте буаз. Ерте буаз. Ерте буаз. Қанша туған сиыр? 3 туды ғой. Мына төртіншісі, иә? Иә, иә. Қанша қара бұзау? 150. Еркек бұзау. 150 мың. Қанша аға? 250. 250. Қанша? Полторашка ма бұл? 3 январда 1 жас. 3 январда 1 жасқа толады дейді. Туу туралы куәлігін көреміз қазір аға. Қанша мына бұзаулар? 110 мыңнан. Ей, Сенбек, қаншадан кетті мыналар? Бұл ма? Иә. Бұл сатылған жоқ әлі. Сатылған жоқ, қанша бағаларын айтсайшы? Екеуі 160-тан. Екеуі 160. Ассалаумағалейкум. Қаншадан бұлар? 235-тен келісім. 235-тен келісім бар. Ұрғашылар ғой, екеуі де? Ұрғаш, ұрғаш. Нарынқол. Нарынқолдікі. Еті жақсы екен. Бір ет бір май дейді. Кімдікі мынау? Сіздікі ма? Қанша екен бағасы? 600. 600 мың. Қанша жасар аға? 2 туған сиыр ғой. 2 туған сиыр дейді. Лимузин екен, ә? 600 мың дейді. Қаншадан бұқалар? 320-дан, ә, үшеуі де, е? Ha, мынау 300. Мынау 300, 320, 320, е? Бірақ ешкім алып жатқан жоқ, 250-ден сұрап жатыр деп айтып қойшы. Дұрыс, баға қымбат. Баға қымбат дейсің ғой. Қанша мынау? 160 мың. Иә, YouTube. 100 мың бастау. Қандай канал? Базар.ком деген канал. Мал базар деп тере берсең 22, Мал базар Алматы деп. Қанша бұзаулар? 185. 185. 90 мың. Ал? 90 мың теңге? Мынау 90 мың теңге. Еркек бұзау ма, ұрғашы бұзау ма? Еркек бұзау екен, еркек бұзау екен. Ой, сен малыңды білмейсің ғой, еркек бұзау. Мынау шыққан, мынау қанша? Бұл 135. Бұл 135. Бұл еркек, е? Ол да еркек екен. 135 мың, мынау 90 мың. Қаншадан бұлар? 180 мыңнан. YouTube болып кетті. 4 бас. Сіздікі баға? Бұзаулар? 140. 140 мыңнан. Бәрі еркек па? 140 мыңнан бұзаулар бар мынандай. Қанша мынау? 6-7 айлық қой, е? Қай жақтан келдіңіз аға? Білмеймін, ар жақта сагайын. Жабағы қанша мына жабағы? 170 дейді. 170. Ұрғашы жабағы. Бермей кетеді. Қанша мынаның бағасы? 250. Әлі қашпаған, ә? Мынау қанша? Қызыл. Ол да 250. Жас құнажындар, тайынша құнажын. Сіздікі қанша? 220. 220. Бұл да қашпаған ба әлі? Базарда жүр ма? Базарда жүр. Білмеймін дейді, қашқан, қашпаған. Қанша дәу сиырдың бағасы? 280. 280. Жасы келіп қалған екен. 280 мың дейді. Қанша мынау ақ бұзау? 180. Еркек ұрғашы? Еркек бұзау. Қанша? Құнажын 220. Қашпаған ғой әлі. Қанша мына қасқа бұзау? 115. Еркек? Ұрғашы? Ұрғашы екен. 115 мың дейді бағасы. Мына бұзау сиыр қанша екен? Ағасы? 340 бұзауымен, е? Бұзау еркек па, ұрғашы ма? Ұрғашы. 340 бұзауы сиыр.